Сәлеметсіңдер ме балалар, бүгінгі күн қазанның 20-сы. Сабақтың тақырыбы Анель ақылды, Анель умная. Мы вернемся к этой теме на странице 48. Мы эту тему пропускали. Жаңа сөздер, новые слова. Әрқашан, всегда. Шула, шуми. Бөліс, делись. Есіне сақта. Мен ақылдымын, я умный, умная. Сен ақылдысың, ты умный, умная. Сіз ақылдысыз, вы умная. Ол ақылды, он или она умный. Он умный, она умная. Біз ақылдымыз, мы умные. Сендер ақылдысыңдар, вы умные. Сіздер вежливый форма. Ақылдысыздар, вы умные. Олар ақылды, они умные. Біз шулаймыз, мы будем шуметь. Шуламаймыз, не будем шуметь. Ма – отрицательный суффикс глагола. Не будем шуметь. Сендер шулайсыңдар, вы будете шуметь. Сендер шуламайсыңдар, вы не будете шуметь. Сіздер шулайсыздар, вы будете шуметь. Сіздер шуламайсыздар, вы не будете шуметь. Олар шулайды, они шумят, будет шуметь. Олар шуламайды, они не будет шуметь. 48-ші бет, бірінші тапсырма. Откройте 48-ю страницу, первое задание. Бұл не? Бұл кітапхана. Это библиотека. Бұл не? Бұл кітапхана. Кітапхана қандай? Библиотека какая? Кітапхана үлкен. Библиотека большая. Кітапханашы қандай кісі? Библиотекаршы какой человек? Кітапханашы сыпайы кісі. Библиотекаршы вежливый человек. Оқылым 48-ші бет, екінші тапсырма. На странице 48 текст. Можете читать в учебнике. Анель ақылды оқушы. Анель умная ученица. Ол кітапты көп оқиды. Она много читает книг. Кітапханаға жиі барады. Часто ходит в библиотеку. Ол оқыған кітабы туралы достарына айтады. Она рассказывает друзьям про книгу, которую она читала. Олармен ой бөліседі. Она делится мыслями. Мен де достарымен кітапханада сабаққа дайындаламын. Я тоже друзьями готовлюсь к урокам в библиотеке. Кітапханада қатты сөйлеуге, шулауға болмайды. В библиотеке громко разговаривать и шуметь нельзя. Айтылым 49-ші бет, 3-ші тапсырма. Анель қандай? Анель ақылды оқушы. Ол қайда жиі барады? Часто куда ходит? Анель кітапханаға жиі барады. Ол нені көп оқиды? Ол кітапты көп оқиды. Кітапханада не істеуге болады? Кітапханада сабаққа дайындалуға болады. Сабаққа дайындалуға можно готовиться к урокам. Оқу тапсырмасы 49-ші бет, 4-ші тапсырма. Вы должны написать в тетради учебное задание. Жақша ішіндегі қажетті сөздерді пайдаланып сөйлемді жаз. Вы должны выбрать необходимые слова в скобках и написать предложение.
Мен достарыммен кітапханаға барамын. Я пойду с друзьями в библиотеку. Анель кітапханаға жиі барады. Анель часто ходит в библиотеку. Ол кітапты көп оқиды. Она много читает книг. Кітапханада шулауға болмайды. В библиотеке нельзя шуметь. Сонымен балалар, тағы да бір диалогымыз қалды. Диалог. Бұл не? Это что? Бұл кітапхана, это библиотека. Кітапханада не бар? Что есть в библиотеке? Кітапханада кітап бар. В библиотеке есть книги. Кітапханада қанша кітап бар? Сколько книг в библиотеке есть? Кітапханада көп кітаптар бар. В библиотеке много книг есть. Сонымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.